Қазақстанда сот шешіммен келіспеген азаматтар кассациялық шағым беруге мүмкіндік алады. Бұл мәселені ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев көтерген еді. Әзірге заң жобасы депутаттардың қарауында. Шымкент қалалық сотында жаңа реформаларды таныстыру мақсатында ашық есік күні өтті. Медиаторлар мен адвокаттар үкіметтік емес ұйым мүшелері көкейдегі сауалдарына жауап алды. Әкімшілік әділет саласы реформаға ұшырады. Әкімшілік процестік кодекстің күшіне енгеніне 3 жылдан аса уақыт өтті. Енді елімізде сот шешімінің орындалуы қатаң қадағалауда болады. Сот өзінің шығарған шешімінің орындалуын бақылап, соң орындалуын қамтамасыз етеді. Ол мәселе бұрынғы азаматтық процестік кодексте қарастырылмаған болатын. Осы жаңадан шыққан әкімшілік әділетке қатысты заңнамада қарастырылып, бүгінгі таңда ол өз нәтижесін беріп жатыр. Яғни сот шешімі шыққаннан кейін сот шешімінде жаңа белгіленген мерзімде орындамаған жағдайда біз сот жаңа әкімшілік рәсім процестік кодексте қарастырылғандай мәжбүрлеу шаралары қарастырылған. Сот жүйесінде тағы бір өзгеріс – кассациялық шешім беруге мүмкіндіктің тууы. Әзірге бұл заң жобасының жай-жапсар белгісіз, бірақ мақсат айқын – адам құқығын қорғау. Әрбір тараптың өзінің жаңағы конституциялық құқығын пайдалана отырып, кассациялық тәртіпте жүгіну мәселесі қарастырылып отыр. Енді бұл халықаралық стандартқа жалпы сай мәселе. Ашық іс күніне келгендерге қылмыстық істер жөніндегі сот алқасындағы өзгерістер жайы айтылды. Сыбайлас жемқорлыққа қатысты жауапкершілік күшейіп, мұндай айы бар қалағандар шартты түрде босай алмайтын болды. Бұл үкім педофилдер мен террористерге де қатысты. Қылмыстық кодексінің 72-ші бабында мысалға адам өліммен ұласқан террористік экстремистік қылмыстар бойынша жазасын бұрын шыға алмайды. Мамандардың сөзінше, қазір әкімшілік әділет саласы бойынша сотқа жүгінетіндердің басым бөлігі салық және жер даулары бойынша мәселемен келеді. Судьялар аталған проблемалар заң аясында шешіліп жатқанын мәлімдеді. Лаура Сарман, Рулан Рүсімов, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.